Альмираның арына, намысына мен ырза болып отырмын. Қазақтың сұлу шаш, қара шаш дейтін қыздарының мін тақтырмай, сын келтірмей, қазақилығын сақтап, Нұрсұлтаннан артық болып тұр. Мен соған ырза болып тұрмын. Шашын бояған жоқ, даттаған жоқ. Басынан сөз асырмаса да қазақтығын сақтады. Мен осы қызға ырзамын. Нұрсұлтан, мен қайталап айтайын, бір қатарда қайттан отырмын, Маша ханым. Нұрсұлтанмен бір қатарда қайттан отырмын. Бердақ сөйлейді, көпіреді, ісінде ісі жоқ, сөзбен қатырады дейтін ағайынға міне дәлел. Еркек пиғылы жоқ, еркектік ісі жоқ, намысын таптаған осындай тексізден ертең балаң дүниеге келеді, балаң шашыңды бояйым дейді. Қазақтың бір зиялы, осы 21 ғасырда маңдайына біткен бір ағамның айтатын сөзі бар. Үйімде әкемнің әскерден келген суреті бар дейді да, балама мақтанып, мынау менің әкем деп көрсетем дейді. Сен ертең балаң, сен ұрпағыңа, сенің ұрпағыңа, немереңе балаң, мынау менің әкем деп